Сәлем, достар! Сіздермен бірге Ерке. Бүгін мен сіздерге маса туралы қызықтар айтып беремін. Олай болса, видеоны соңына дейін қараңыздар. Сіз масаны жақсы көресіз ба? Ол кішкентай жәндікті ешкім ұнатпайтын шығар. Масаны микроскоппен қарағанда, оның басында 100 көзі және 48 тісі бар екені көрсетілді. Сонымен қатар масаның үш жүрегі бар екен. Әр жүрегінде екі клапаны және екі асқазаны болады. Оның жылу сезетін мүшесі де бар екен. Сол мүшесі арқылы адамдарды бірден сезеді екен. Масалар шырылдау арқылы бір-бірімен сөйлеседі. Аналық масалар қанмен қоректенсе, аталық масалар гүл шырынымен қоректенеді. Масаның аяқтарында кішкентай сорғыштар бар. Олар тік беттен құлап түспеуіне көмектеседі. Достар, маса туралы берген ақпаратым ұнады ма? Олай болса, менің каналыма тіркеліп, лайк басып кетіңіздер.